Түлкі бастық 20 жылдық түлектер ұстаздарына құрмет көрсетіп қана қоймай, мұқтаж отбасыға баспана сыйлады. Тұрар Рысқұлов ауылындағы үш бірдей мектепті 20 жыл бұрын бітірген түлектер осындай тосын сый жасады. Баспаналы болғандардың бақытты сәтін Нұрдәулет сіздің айтып берсін. Көптен күткен баспанаға қол жеткізгелі Абдуллаевтар отбасы толқып, тіпті қуаныштан жылап жүр. Бәлкім бала жүректері енді пәтерден пәтерге көшіп, қиналмайтындарын сезді ме? Жоқ, аналарының жылағаны батты ма, бүлдіршіндер де көз жасын тия алмады. Расында енді кейін қиын да жағымсыз кезеңнің бәрі артта қалды. Абдуллаевтар отбасы бұл күнді көп күтті. Көпбалалы отбасы бұған дейін тек пәтер жалдап күнелтіп келген. Енді ауыл мектептерінің 20 жылдық түлектерінің арқасында 5 бөлмелі, жиһазы мен жабдығына толы үйге кіріп отыр. Одан бөлек қорасы мен сарайы да бар. Негізі пранк жасаған ағай кеп, өркен ағайдың өзі кеп. Осы жасқан біз отқамыз квартирада. Біз сатып алатырмыз деп пранк жасадылар. Сөйтіп, жеті бала шағаңыз бар ма деп, иә дедім. Күйім жұмыс істеймеді, ес тұрой күстетін еді, күйіміз бандам кеткенінен сұрағыз. Сөйтіп, 10 минттен кен келді, өркен ағайды кеп, сіздерге үй береміз деді. Жылағы сол кез қоңын. Рахмет бәріне, сенген жоқмын негіз. Ауыл азаматтары осы баспананы сыйлау үшін бас аяғы 10 миллион теңге жинапты. Одан қалды әрлі-ұсақты жұмыстарын асарлата бітіріп беріп, үлкен дастархан жайып, құранда оқытты. Абдуллаевтар отбасын құттықтау үшін ел ағалары мен ардагер ұстаздар арнайы келген. Осы жиын барысында ең бірінші екі мақсатты алға қойдық. Бірінші осы мұқтаж жанға үйді жайды тауып дайындау. Екінші мақсат сол үйді мұқтаж жанды іздестіру. Сол екі барыста жұмыс істедік. Аллаға шүкір, балдар атсалысты 100% барлықтарына Алла разы болсын. Мұндай игі амал ауыл тұрғындары үшін дәстүрге айналған. Тіпті жақсылық жасау әр жылдың түлектері үшін эстафета секілді. Биыл 2004 жылғы түлектер қайырымдылық жасаса, келер жылғы кезек 2005 жылғы түлектерді. Нұрдәулет сыздық, Әбдішүкір Талипов, Түркістан 24.